Сәлеметсіздер ме студенттер. Бүгінгі тәрбие сағатының тақырыбы Ұлы Отан соғысындағы жеңіске 75 жыл. Тәрбие сағатының мақсаты Ұлы Отан соғысы, оның зардаптары, ұлы жеңіс туралы мағлұмат беру. Отан үшін жан қиған аталар мен апалардың соғыстан оралған, қазіргі кезде арамызда жүрген ардагерлеріміздің ерлігін үлгі ете отырып, оларды құрметтеуге тәрбиелеу. Ешкімде ұмытылған жоқ, еш нәрседе ұмытылған жоқ. Маншук Маметова, Бауыржан Момышұлы, Әлия Молдағұлова. 9 мамыр. Ұлы жеңіс күні құтты болсын. Тарихымызда қалған бұл сұрапыл соғыстың кеселінен өткен ата-апаларымыз аман болсын. Келешек еліміздің дархан даласы кең, аспаны ашық болсын. Жұдырықтай жұмылған, білектей біріккен кең пейіл қазақ елі жасасын. Үрсін тек жер шіген маңдайды. Кел достарым, ән бастадым. Көгеріп шаңғырым. Данасын дала, баласын ана. Тоқтамасын мәңгілі. Данасын дала, баласын ана. Жоқтамасын мәңгілі. Қайғыны білмесін ана жаны, қазіргі адамда арман сол. Әлемнің бар сәби балалары, оянсын ұйқысы қанған сол. Diyetim bozdu, diyetim tamamımız bozma, çeşitimiz eller astırap, benim görünmeyi, görüngünün otunu tasıp. Bir evden bir yapıra nana kip veret, bir ayak, bir ayak kip veret, son diyemiz. Sonday vakit bul, sonday tüm sütüp, ayı ölgümüz yok odamızdan berim görüntü. Gene oyun ne ayıca mıydı odamızda kim? Sütüp, çeşim cesir oldu. Hekim yok oldu, sonday körgünüm yendi adı. Hani o ağayımız oldu, bir bütün bu tutada sorun ediyor, getip soğusuna getip doğru mu? Bitkinde bırak dedi, bir kolundan ayrı. Onu ağası, ağa. İnna aşağıda oğlan ayca koşu. Ben casaydı soğuktan, bir kolcumuz. Ne düşün, dertim. Қазақстан Республикасы Еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігінің аппаратына сәйкес, қазіргі таңда елімізде Ұлы Отан соғысының 2776 ардагері, 157679 тыл еңбеккері өмір сүреді. Ұлы Отан соғысындағы ұлы жеңістің құрметіне қарай елімізде көптеген шаралар өткізілуде. Бүгінде қатар сиреп қалған майдангерлерге деген құрмет ерекше. Жеңіс күні сан мыңдаған ұрпақ үшін ұлы мереке. Бұл мереке бейбітшілік пен қайырымдылықтың мәңгілік жасампаздығын, отанын қорғаған жауынгер солдаттар мен офицерлердің айбыны. Тылдағы жеңісті жақындатқан жұмысшылардың ерлік еңбектерінің мәңгі өшпейтіндігін дәлелдейтін белгі болып қалмақ. Тәуелсіз Қазақстанымыздың аспаны әрдайым ашық болсын. Жұдырықтай жұмылған, бірлікте біріккен қазақ елі жасасын. Жеңіс күні абыройымыз пен даңқымыздың мерекесі. Табандылық пен ерлік отанға деген сүйіспеншілік қатал соғыста жеңіске жеткізді. Баласын ана жоқтамасын мәңгілік. Көктесен жасағаш одан ән.